Assalamu alaikum, kurmetti Kazak boksun jankerleri. Mineki bugün Stranja Kubogunun 7-ci jarış günü ayakталды. Yani jartılay finalık kezdesuler öz mәресіне жетті. Шаршаланға алғаш болып көтерілген жастар арасында және ересектер арасында Азия және әлем чемпионы Санжар Ташкенбай бұл турнир барысындағы өзінің 3-ші жекпе-жегін өткізді. Бүгінгі жартылай финалдағы қарсыласы өзбекстандық соңғы Өзбекстан чемпионатының жеңімпазы Асылбек Жалиев атанды. Жекпе-жек басталысымен Санжар қарқынды әр раунд сайын көтеріп отырды. Сауатты қорғана жүріп, әр шабуылдарын қадағалай отыра, жоғарғы деңгейде жасаған Санжар өзбекстандықтан бір басқа жоғары екенін көрсетті. Асылбекті де жаман қарсыластардың қатарына жатқызуға болмайды. Өте тәжірибелі Өзбекстан құрамасының техникасы шыңдалған боксшылардың арасынан бірден бірегейі. Осылайша сенімді түрде жеңіске жеткен Санжар ақтық бәсекеге жолдама алды. Енді Санжар Странджа Кубогының алтын медалін сарапқа салар жекпе-жекте, яғни финалдық кездесуде үндістандық тәжірибелі боксшылардың бірі талай мәрте қазақстандықтармен жолы түйіскен Әмит есімді боксшымен жұдырықтасатын болады. Санжар үшін бұл турнир үлкен пайда әкелді десем де болады. Себебі әлемдік деңгейдегі қарсыластармен жаңа салмағында күш сынасып, осы салмақта өзінің айтары бар екенін дәлелдеуге жақсы мүмкіндік деп білемін. Одан кейін шаршаланға көтерілген Азия және әлем чемпионатының күміс жүлдегері Дулат Бекбауов. Дулат бұл турнир барысында есте қаларлықтай керемет жекпе-жектер өткізді. Жартылай финалдық кездесуде оған қарсы алжирлік Бен Ларинди есімді боксшы қарсылас атанды. Бұл жекпе-жек барысында Дулат қарсыласымен салыстырғанда үлкен тәжірибе иесі екені көрініп тұрды. Әр қадамын есеппен басқан Дулат қорғаныста да қарсыласын біраз састырды. Әр шабуылдары да сәтті аяқталып отырды. Соққыларының бәрі Дулат үшін оңды ұпай әкелді. Еркін ойнап жүріп бокстасқан Дулат төрешілердің бірауыздан шешімі бойынша ақтық бәсекеде өнер көрсетуге лайықты боксшы болып танылды. Ал ертең ақтық бәсекеде Бекбауовта үндістандық Ражат есімді боксшымен шаршалаң төрін бөлісетін болады. Ал 80 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен Тұрсынбай Құлахмет бұл турнир барысында 4 жекпе-жек өткізді. Осыған дейін де Өзбекстан, Украина, болгариялық боксшыларды жеңіп, турнирдің жартылай финалдық кездесуінде қытайлық қандасымыз Тоқтарбек Таңатханға қарсы жекпе-жек өткізді. Екі қазақ жекпе-жекте ашық төбелеске барған жоқ. Екеуі де әдемі бокс көрсетті деуге толық негіз бар. Бірінші раундта қарсыластар бір-біріне көп соққы жұмсамады. Ал екінші раундтан бастап қос боксшы тарапынан да нәтижелі шабуылдар жасалды. Үшінші раундта Тұрсынбайдың сәл басымдылығы көрінді. Жекпе-жектің нәтижесі бойынша 3-2 есебімен бұл жекпе-жектің жеңімпазы болып қытайлық қандасымыз Тоқтарбек Таңатхан атанды. Осылайша Тұрсынбай турнирдің жүлдегері атанды. Мінекей достар, ертең шаршаланға көтерілетін Санжар мен Дулатқа сәттілік тілеп кетіңіздер. Қазақ боксшысы болсын, баршаңызға сәттілік.